Okay. Let's continue. Did you do your homework? Да, ты делал свои домашние задания, да? Он не делал. He didn't Didn't do. do. Она делала. She did. Они будут делать. They will. They will do. Ты делаешь настоящим? Do you do? You do. Do you do? Я не буду. Я не буду делать. I don't do. Не буду. I will not do. I will not do. Она Она будет будет. делать. She He will do. will do. А Yeah. вот так можно, Стас? What do you do, да? Что ты делаешь, да? Да. What do you do? Это, да, вообще-то what do you do? Чем ты занимаешься деген мағынада. Какая у тебя профессия, да? What do you do? Окей, сонымен do это в прошедшем did болады, потому что это неправильный глагол. To do етістігін мы используем, когда вот өзінің мағынасы смысловой глагол делать, и второй у нас как вспомогательный глагол идет, когда вопрос, когда отрицание, да? С этим понятно. Теперь у нас to have деген глагол, бұл көп бізге қолданылады, to have, иметь деген глагол, да? Бар деген. Бұл бізде 4 жағдайда қолданылады екен. Бірінші, өзінің бірінші смыслы бар деген мағынасында. Мысалға, менде қызық кітап бар. I have менде бар. An interesting book. Екінші, осы have-тан кейін to келетін болса, have to міндетті деп аударылады. Мысалға, мен міндеттімін. I have to. Одан кейін infinitive келеді. Яғни infinitive деген етістіктің алғашқы формасы bring, я? I have to bring. Я должен принести ее тебе, it to you. I have to bring. Яғни, егер бұны have-тан кейін to келіп, одан кейін етістік келетін болса, have to-ды бірге міндетті деп аударасыздар. Нет, еще раз айтыңызшы, Стас. Түсінбедім, қайттан. Да. Бізде have деген глагол бар дегенді білдіреді, я? Бар. Мысалға, I have a book. У меня есть. Яғни have-тан кейін книга деген зат есім тұр, я? Уже понятно, да? Бар осы кітап екен. Ал егер осы have-тан кейін, да? To келетін болса, have to екеуі бірігіп, міндетті деген ауысады. Одан кейін міндетті болған екен, ол бір нәрсені істеуге міндетті ғой. Етістік келеді, обязательно. Мысалға, help етістікті қоятын болса, я должен помочь. Мен міндеттімін көмектесуге. I have to help. Яғни, мынау have деген бар деген мағынасында, себебі ол жерде зат есім тұр. Мына жерде... Біз ing қоса алмаймыз да? I have to helping нельзя, да? Жоқ. To-дан кейін міндетті түрде инфинитив... Просто етістік, verb. Я. Оны инфинитив деп айтады. Без ing. Просто түбірі келеді. To help деген, көмектесу деген. Окей. И еще... Инфинитив қазақша қалай болады, Стас? Инфинитив деген сол алғашқы инфинитивті негізі инфинитив деп айтады қазақтарда, орыстарда ең алғашқы бірі ғой сөздің. Бастауы. Жұрнақты. Енді осы have тағы да қай кезде қолданылады? Бізде білесіздер ма, мысалға, do деген глагол біз айттық, неправильный глагол дедік, оның екінші формасы did, еще ода үшінші форма бар ғой, done деген үшінші формасы бар. Ал правильный глаголдарда олар дұрыс етістіктерде екінші формасы, үшінші формасы бірдей болады, d жалған асылады, opened. Мысалға. Осы мынау үшінші have-та он правильный, неправильный глагол же, да? Have сам по себе ол неправильный глагол тоже. Have-тың екінші формасы бар, had деген. Had. Сосын has ба? Иә, ол настоящее времяда he, she, itте has болады. А прошедший барлығында бірдей had болады. Менде болған десек. Была книга, I had. Енді неправильный глагол, правильный глаголдарда, әсіресе неправильный да, үшінші дан деген формуланы қай кезде қолданамыз деген сұрақ келеді ғой, Обычно біз did қолданамыз.
Я делала домашнее задание. А дан когда используем? Дан это у нас past participle деп айтады. Оны былайша біздің тілмен айтқанда жаңағы have-тан кейін осы дан келетін болса, иә, ол present perfect деп жатырмыз ғой біз. Present simple, present perfect деп, иә. Мысалға, сіздер былай айтасыздар. Екі сөйлем айтайыншы ол үшін. I did, мысалға, бірінші I do my homework. Қалай аударылады? Я делаю мою домашнюю работу. Ага, домашнее задание, да? Ал I did десем ше. Я делал. I did my homework. Я сделала или делала свое домашнее задание, да? Енді сіздерге былай айтсам ше. I have. Done my homework. Я должен сделать, да? Нет. Я должен сделать. Have-тан кейін дан келіп тұр ғой. Дан деген я уже сделал деген мағынада. Я уже сделал. Яғни қазақша Бұл айтады. жерде бұл етістік, екі етістік келгеннен кейін ол етістік болмай кете ма или как получается? Have-тан кейін етістіктің үшінші формасы келсе, иә, оның мағынасы бір іс-әрекеттің результатын айтқанда қолданылады. Себебі мынау have деген бар деген сөз ғой. Менде бар. Уже результат бар, менде істеп қойғанмын дейміз, иә. Қазақша түсініктірек болады. Мысалға, мен, Конечно, итог. мен жасадым дедік қой, иә, жасадым, иә, үй жұмысын, иә. Ал егер сіз оны жасадым демей-ақ, біз көбінесе жасап Мен біттім. Иә, жасап қойдым деп айтамыз ғой. Үй жұмысын жасадым ба десе, ой, мен уже жасап қойғам, уже менде результат бар, соны айтамын. Жасап қойдым деген кезде сіз уже I have done. Аха, мен уже жасап қойдым. Еще мысалға, мен жеймін десеңіздер, я ем десеңіздер, қайтып айтасыздар? I eat. Eat, иә? Eat. Ал жедім десеңіздер, I ate. I eat. Бұл неправильный глагол. Вторая форма ate. Ал мен жеп алдым десеңіздер, сіздер уже менде результат бар. I have ate. Eaten. Бұның үшінші формасы eaten болады. Eaten. I have eaten. И бұл әдетте осы present perfect деп айтады. Бұл present perfect мағынасы результат, яғни өткен шақтың результатын жариялағанда, хабарлағанда. Бұда әдетте мынандай сөздер пайдаланылады, жаңа қосымша сөздер. Just деген сөзді қолданасыз. Сонда just деген жаңа ғана ғой, иә? Мен жаңа ғана жеп алдым. I have just eaten. Осы just дегендер бәрі ортасына келеді. Мысалға just'ның орнына already деген алатын болсаңыз да болады. Я уже съела. I have already eaten. Ал егер болымсыз сөйлем жасасаңыздар, I haven't eaten. Eaten, мысалға, все еще деген аласыздар өзі. I haven't eaten yet. Мен әлі жемедім. Менде результат жоқ, қарным ашып тұр деген сөз. Сонда have деген ол уже менде бар деген білдіреді. Яғни ол бір нәрсенің істеп қойғанды айтады. Сонда результатты айтып тұр. Мысалға, you have given дейді. Give деген глаголдың үшінші формасы ғой, given деген. Екінші формасы gave қой. You have given me, сен маған беріпсің. Басқа кітап, не ту книгу, the wrong book. Яғни сен маған бердің деп тұрған жоқ, бергенсің деп тұр да. Яғни соны результатын айтып тұр. Менде тұр кітап, бұл дұрыс емес, басқа кітап тұр дегені ғой. Сонда have-тан кейін, яғни етістің үшінші формасы келсе, ол present perfect дейді, яғни өткен шақтың осы шақтағы результаты, нәтижені айтамыз, нәтижені. Еще have қай кезде қолданады? Have-тан кейін abide деген мысалға зат есім келеді. Сочетание существительными дейді. Яғни зат есімнің қасында жүретін болса, барлық зат есім емес әрине. Ол кезде ол зат есім, abide деген зат есімді, мысалға abide деген ол закуска деген мағынада. Ал to have abide ол зат есімді етістікке айналдырып жібереді, перекусить деп. Мы хотим, we want to have abide. Мысалға, мына жерде отдых деген rest өзінше тұрса, rest. Ал если алдына have қоятын болсаңыздар, have a rest отдыхать болып жүреді, иә? Breakfast деген жалпы атауы таңғы ас, иә? Таңғы ас, да. Ал оны
астына алдына have қоятын болсаңыз, ол етістікке айналады. Завтракаю. Яғни, я завтракаю десеңіз, I have breakfast деп айтасыз. Мгм. I have lunch, да? Аха. Ал егер я завтракала десеңіз, have-ті had-қа ауыстырасыз. I had breakfast. Мгм. I have breakfast. Окей. Ал я буду завтракать десеңіз, I will I will have. breakfast, да? Мгм. Мгм. Осындай жағдайда. Яғни бұл have өзі широкий екен, көп жерде қолданылады екен. Өзі бізге көмегі көп екен. Бұл 4 жағдайда қолданылады. Make-тан қандай айырмашылығы бар? Ау? Ау? Глагол make как make-тан, он же тоже как делать. Ой, Да. шатыстым. Аха. Make деген ол бір нәрсені производить, өндіру деген мағынада ғой. Мысалға, make a cake, тортты жасау деген сияқты ғой. Do мен айырмашылығы make-тің, do ол қимылмен жасайсыз да, ал make бір нәрсені өндіріп шығарасыз ғой. Make деген производитель дегеннен шығады. Создавать типа, да? Создавать. Өзіңіз қолыңызбен бір нәрсені жасайсыз ғой, соны уже make деп айтады. Қараңыздар. See деген етістіктің 3-ші формасы seen ғой. I have seen this film. Я деген Я уже смотрел. Да, я уже смотрел этот фильм. Мен бұл киноны көріп қойғанмын дейміз. Біз негізінде осы present perfect дейді бұны грамматикамен айтқанда. Өзіміздің қазақ тілінде де әдетте біз осыны көп қолданамыз, байқайсыздар ма? Мысалға, ей, тамақ іш десек, мен ішіп алғам дейсіздер. Үй жұмысын жасап қойғам. Бір мына киноға барайықшы десе, бұл мен киноны көріп қойғанмын деп ше, осы қойғанмын, жеп қойғанмын, ішіп алғанмын дегендердің бәрі осы have және етістіктің 3-ші формасымен. Ал жаңағы дүкенді аш десе, мен уже ашып қойғанмын десе, мысалға ашу I have opened, ба? Opened, потому что opened деп жазылады, е оқылмайды, opened деп оқимыз. I have opened. Мен жаңа ғана ашып қойдым есікті десеңіз, не дейсіз? I have just opened. I have already opened. Мен уже ашып қойғанмын. Яғни, правильный глаголдарда олардың 3-ші формасын жаттап керек емес, өйткені ол д жалғай саласыз болды. 2 мен 3 бірде. А мыналарда кішкене 3-ші формасы бар, бұлардың. Бұлардың 3-ші формасы. Я так поняла, Стас, вот эти глаголы надо наизусть знать, да? 1-ю, 2-ю, 3-ю форму. Да, оларды жаттап керек емес, оларды сөйлем құрау арқылы жаттау керек, да? Ол сочетание, сөйлемдер. А так, если си, со, син деп жаттағаннан көрі, мысалмен жаттаған жақсы, да? Бұл вообще, бұл глаголдар, неправильный глаголдар часто используется, потому что бірінші рядта мыналар правильный глаголдар. Advice, move деген сияқты. Бұлар бірақ пентрацияда жақта, но самый часто употребляемый. Например, хорошо, Стас, listen, это listen, например, да, слушать, это правильный же глагол, да? Да, правильно. И вторая, 3-я форма listened будет, да? Listen to me. Do you listen to me? Я, слушаешь меня, да? А вот неправильный глаголдар, бір бет, и еще екінші беті бар. Их много используется, часто используется, поэтому бұлардың жаңағы сөздері өзгеріп кеткен, да, өздеріне ыңғайлы жасап алған. Мысалға, lost, мысалға, meet, met, read, read. I have lost my money. Yeah. Жоғалтып алған. For example. Да, for example, yes, you are right. I have lost my money. I have lost much money. Мен көп ақша құртқанмын деп айтасыз, иә? Или былай болуға болады, мысалы, I have made of a dress, да? I have made of dress. Made some dress, yeah. Көйлектер. Оған just деген келе ма, Стас? Just деген, жаңа ғана істеген болсаңыз айтасыз оны. Только что, я шила нені, көйлекті. А если жалпы жасап қойғанмын, бұрын жасағансыз да, соның результатын қазір айтыңыз келсе, онда just керек жоқ. Just деген жаңа ғана болған нәрсе, только что. Хорошо. Ясно.
Ясно. Так. Не, прояснение келді басым. Да. Да, Вот. путаюсь, потому что. Иә, бұны енді бірден бізге андай кішкене не болып тұр да, шатасып тұрмыз. А былай бұл қиын емес. Бұған практика керек. Просто бұны қолдану керек уже күнделікті. Ауызекі тілде осыларды қолдансаңыздар, мысалға, мысалға мынау have-қа бірінші смыслда, мысалы 100 мысал дәптерге жазсаңыз, ол қандай керемет, иә. Мына have to-ға, мынаған тағы тоже дәптерге 100 мысал жазсаңыз, 100 сөйлем құрайсыз да. Мынаған 100 сөйлем құрасаңыз болады. Мынаған 100 сөйлем құрасаңыз, уже сізде кәдімгідей не автоматом келеді да, сөйлеген кезде. Біз бір-ақ рет оқып кеткеннен кейін, ол бізге постоянно ойлану керек болады. Сондықтан бұларды қолдану керек та. Мысалға, мен мына киноны көріп қойғанмын, I have seen this film деп тұр. Бұл have деген глагол тоже жаңағы айттық қой бағана, had болады бұның екінші формасы. Бұл неправильный глагол, потому что, иә? I had. Еще бұл, иә, he, she, it-те has болады екен, иә, осы шақта. Мгм. Do you have a book? Сенде кітап бар ма? Yes, I have. Yes, I have. Аха, did you have a book? Сенде кітап болды ма? No, I didn't have. Болмаған. Will you have a car? Сенде машина болады ма? Yes, I will. I will have a car. Деген сияқты мысалдарды келтіре аласыздар. Давайте осы мына 9 сөйлемді үйге берейін. Осы 9 сөйлемді мына жақтан тауып аударып келейік, иә? Хорошо, окей. Бірақ тапсырма берейін, и потом уже келесі сабақта ары қарай көбірек беремін. Окей? Сұрақтар? No questions. No. Is everything clear? Барлығы түсінікті ма? Is it clear? Yes. It's clear. Yes, it's clear. Is it clear десе ол сұрақ. Is бірінші орынға шықты ғой. Түсінікті ме деген сөз. Да. It's clear ол түсінікті. It isn't clear түсініксіз, yeah? Okay? If you don't have any questions, our lesson is over. See you in our next lesson. Goodbye. See you. Assalamu Goodbye. alaikum. Walaikum assalam. Bye bye. Our lesson is over. Bye, teacher. Goodbye. Goodbye.